Сүйінші, Азия чемпионатында 5-1 былғары қолғап шеберіміз алтын медальді жеңіп алып, Таиланд жерінде көк туымызды көкте желбіретті. Бұл нәтиже Мырзағали Айтжанов шәкірттеріне командалық есепте бірінші орында жеңіп алуға мүмкіндік берді. Елу екі келі салмақ дәрежесінде алғашқы алтынды қоржынға Олжас Сәттібаев салса, 69 келі салмақ дәрежесінде шаршы алаңға шыққан Данияр Елеусінов те бапкерлер сенімін ақтады. Сол секілді Василий Левит пен Иван Дычко да өз салмақ дәрежелерінде үздік атанды. 81 келідегі Әділбек Ниязымбетовтің қарсыласы жарақатына байланысты финалда бокстасудан бас тартқандықтан алтын отандасымызға бұйырды. Сондай-ақ Азия чемпионатының жүлдегерлері қатарында Сафиулин мен Ералиев. Енді бокстан ұлттық құрама лицензиялық әлем чемпионатына дайындықты бастайды.